Нұр отандықтар құқық қорғау органдары қызметкерлерімен кездесті. Жиын бас партияның Түркістан қалалық филиалында өтті. Онда елбасының дәстүрлі жолдауын жүзеге асыру жайы қозғалды. Салаға артылған міндеттер сараланды. Басқарма еңсерген істердің есебі де тыңдалды. Елде мамыражай тыныштық болмай, мемлекеттік маңызды бағдарламаларды іске асыру мүмкін емес. Осылай деген билік партиясының өкілдері құқық қорғаушыларға артылған міндеттерді саралады. Ортақ істе бірліктің бекем болуы қажеттігін қадап айтты. Елбасының жылда халыққа Қазақстан халқына арналған дәстүрлі жолдауы, сол жолдауда ақпарат үгіт-насихат тобы бар біздің филиалда. Сол филиалда осы бүгінгі құқық қорғау органының қызметкерлерімен кездесу өткізіп жатырмыз. Жаңадегі лекторлар баяндама жасады. Жалпы жаңадегі жұмыстар жөнінде бір анықтама беріп, түсіндіру жұмыстары жүріп жатыр. Жиында зиялы қауым өкілдерінің айтқаны өнеге болды. Олар тәуелсіздік жылдарындағы жетістікті бағамдап, ондағы билік партиясының үлесін екшеп, жолдаудың мәнін ұғындырып, ой бөлісті. Керек қасырдың ішінде ғана аз ғана уақытта Қазақстан деген елді, қазақ деген халықты бүкіл әлем таныды деуге болады. Ең соңғы мына Экспоның халықаралық көрмесінің Астанамызда өтуі, оған қаншама шетелдерден арнайы қонақтардың келуі бұл үлкен жетістіктер болып табылады. Кездесу соңында жолдауды жүйелі түсіндіріп, үгіт-насихат жүргізу істері әлі де жалғасады, деді бас партиялықтар. Түркістан қаласынан Дана Мырзақадыр, Нұридин Искақов, Нұржігіт Барпиев, оңтүстік ақпарат.